Аштың бірнеше штатында қызылша ауру жаппай тарап, төтенше жағдай жарияланды. Қазір Калифорния, Иллинойс, Техас, Вашингтоннан кейін Нью-Йорк штатыда дабыл қағып отыр. Нью-Йоркте қазан айынан бастап қауіпті дерттің 181 оқиғасы тіркелген. Ал Манхэттеннің солтүстігіндегі Рокленд округында биыл 153 бала ауруға шалдықты. Олардың көбі қызылшаға қарсы вакцина қабылдамаған. Сондықтан жергілікті билік екпе жасалмаған балаларға мектеп пен қоғамдық орындарға баруға тыйым салды. Ал ата-аналар түрлі себептермен екпеден бас тартып отыр. Олары бұл дінге қарсы, сондай-ақ денсаулыққа зиян дейді. Біріккен ұлттар ұйымы балалар қорының дерегінше 2018 жылы әлем елдерінің 98%-ында қызылшаға шалдыққандардың көбейгені байқалған. Мамандардың сөзінше, дер кезінде емдеп, екпе жасамаса, бұл ауру өлімге әкеп соғуы мүмкін.